Мен үшін абай ол кітаптағы сурет емес, ескерткіште қатып қалған бейне емес, ол іштегі үн. Кейде зілді, кейде жұмсақ, бірақ та әрқашан шынайы. Абай маған осы өмірді асықпай түсінуге үйреткен адам. Қалай десем, ол жүрегіме ақырын, бірақ та терең енетін ойлардың иесі болып келеді. Бұл ойлар мені өз өмірімді тереңірек қарауға итермеледі. Абайдың 17-ші қара сөзіндегі қайрат, ақыл, жүрек үшеуі өнерлерін айтысып, ғылымға жүгінгені мені ойландырды. Мен ақыл мен жүректі бірге тыңдау деген ұғымды нақты өмірде қалай қолдансам екен деп сұрастырдым. Сол кезден бастап мен өзімнің ішкі жан дүниемді, ішкі даусымды естуге, әр шешім алдында жүрегіммен кеңесуге тырыса бастадым. Бір күні маған өмірімде қиын шешім жасау керек болды. Бір жағымда оңай жол, бірақ маған ұнамайтын, ал екінші жағында қиын, бірақ жүрегім қалаған жол болды. Сол кезде мен Абайдың сөздерін есіме алып өзіме сұрақ қойдым. Ақылым не дейді, ал жүрегім не дейді? Жауап бірден анық болмады, бірақ та ойлана келе мен өзімнің жүрегімді, өзімнің ішкі жан дүниемді таңдадым. Содан кейін бұл шешім менің өмірімдегі ең маңызды әрі бақытты бұрылыстардың біріне айналды. Абайдың маған тағы да үйреткені ол өз-өзіңнен қашпау. Яғни біз өзіміздің уайымызды, қайғымызды жасырамыз, әлсіздігімізді көрсетпеуге тырысамыз. Бірақ та Абай керісінше айтқан, адам болу үшін өз-өзіңді түсіну қажет. Яғни өзіңнің кемшілігіңді, қателігіңді мойындау білу, ол рухани тұлға ретінде өсу. Мен осыны түсінген кезде шынымен де жеңілдеп қалдым. Себебі адам өз-өзін қабылдауы ол еркіндік. Абайдың қара сөздерін оқығанда өзіңді қабылдау тек тоқтап қалу емес, ішкі дауысқа жол ашу екенін ұқтым. Абай жүрекке ерекше мән береді. Ол жүрек теңіз, қызықтың бәрі асыл тас деп адамның шынайы байлығы оның жүрегіндегі сезім мен ниет екенін айтады. Іштегі сезімді, шынайы ойды жасырмай жүректің үнін тыңдаған кезде ғана адам өз болмысымен табысады екен. Дәл осы қабылдау адамды тыныштандырып, әрі қарай ізденуге еркіндік береді. Мен енді Абайды тек қана қазақтың ұлы ақыны ретінде ғана емес, жол көрсетуші ретінде көремін. Ол маған әлемді емес, ең алдымен өзімді тануды үйреткен адам болатын. Сырттағы шу басылып, ішкі үн қалған кезде, сол үннің артында Абайдың дауысы естіледі. Тіл жүректің айтқанына көнсе, жалған шықпайды. Амалдың тілін алса, жүрек ұмыт қалады. Сол себепті Абай менің жеке ұстазым. Жан дүниемді сөзбен емес, оймен тәрбиелеген адам. Оның шығармаларын оқыған сайын мен әрқашан өзіме қайта ораламын. Және де әр жолы мен өзіме жаңа бір жауаппен, жаңа бір қадам жасаймын. Сол үшін де Абай маған өткен ғасырдың адамы емес, ол бүгіннің адамы. Жүрек, ақыл, ғылым үйлескенде ғана адам бектейді екен. Абай маған соны үйретті. Сол үшін де Абай менің жанымда әрқашан үнсіз, бірақ та ең сенімді бір кеңесшім болып келеді.